Армысыздар, басты ақпараттық арнаның тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Әнуарбек Жәлел. Елімізде вакциналаудың электрондық төлқұжаты әзірленді. Бұл туралы цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Бағдат Мусин өзінің Фейсбуктегі парақшасында жазды. Құжатты Егов Мобайл қосымшасының цифрлық құжаттар бөлімінен табуға болады. Онда азаматтың қандай препарат алғаны және қандай мөлшерде қашан қабылдағаны жазылған. Электронды төлқұжатты QR-код арқылы қолдануға мүмкіндік бар. Бағдат Мусин халықаралық әуе көлігі қауымдастығымен ынтымақтастық орнату мәселесі қарастырылып жатқанын да атап өтті. Алматыда тестілік жүйеде вакциналау жүрді. Коронавируске қарсы екпе қалалық емханаларда, республика және Балуан Шолағатындағы спорт сарайында, сонымен қатар сауда ойын-сауық кешендерінде салынды. Қазір қалада жоспарлы вакциналауда жүріп жатыр. Бұл жөнінде қаланың бас дәрігері Нариман Табынбаев мәлімдеді. Жалпы екі күнде Алматыда ресейлік Спутник V вакцинасын 17 мың адам салдырды. Қазір шаһарда екпе егуге арналған 250 пункт бар. Алдағы аптадан бастап вакцина салдыруға ниет білдіргендер өздері тіркелген емханаға алдын ала жазылуы қажет. Бүгін біз қалада вакциналаудың алдын ала графигін алдық. Сәуір айында 300 мыңға дейін вакцина алуды жоспарлап отырмыз. Келесі айда да осындай көлемде екпе келеді. Сонда вакцина жеткілікті болады. Санитарлық талапқа салғырт қарағандарға шара қолданылады. Індеттің таралуы бойынша қызыл аймақта тұрған Ақтөбе облысында бақылау жұмыстары күшейді. Жыл басынан бері коронавирусқа қатысты 50-ден астам жағдай тіркелген Мұғалжар өлкесінде мониторингтік топ күн сайын тексеру жүргізеді. Мамандар кәсіпкерлік нысандарындағы ахуалды бақылап, тұрғындарға сақтық шараларын түсіндіріп жүр. Біз контактпен жүрміз, әрине алыстан тұрып, өлшеп, факультеттерге қол сүйене антисептик төсейміз. Мобильдік топ мүшелерінің күтпеген дүкен қызметкерлері қалыптасқан жағдайға бейімделгенін айтады. Өздерінен өзге тұтынушылардың да қауіпсіздігін ойлауды басты орынға қойған. Қажетті ақпаратқа қанық болса да бақылаушылар сауда орнын сүзіп өтіп, сатушылар мен келушілерге сақтық шараларын түсіндірді. Егер санитарлық талаптың сақталуы бұзылса, қолданылатын жазаның да жеңіл болмайтынын ескертті. Температура тексетіндер арнайы бір адамның бекітілгендігі есігінің аяқ тұрғышының күлкілердің қазірме адамның ескертіп, масканы жоғары дұрыстап тағуын қамтамасыз ету, сіздердің ескертпе жұмыстарын жүргізуге сіздерді шақырамыз. Өткен кезде өздеріңіз білесіздер, Ақтөбе облысы толыққанды қызыл аймақтағы зонаға кірді. Мен Ақтөбе жұмыстар жасаймын. Қауіпсіздікті, арақашықтықты бәрін білеміз, сақтаймыз. Немереміге де кигізіп қойдық. Ол өзімізге керек қой, адам өзінің денсаулығына керек. Аудан орталығындағы ірі азық-түлік дүкендері де назардан тыс қалмады. Көпшілік келетін мұндай орындарға жиі жүргізілген тексеру жұмыстарының нәтижесінде вирусқа қарсы қолданылатын сұйықтықтар мен бетперде әр жерде қойылатын болды. Дегенмен заң бұзушылықтар жоқ емес. Көпшіліктің қатысуымен өтетін той-томалақтардың өтеуі де тыйылмай тұр. Кафелерде осы той садақаны өткізген адамдарға қатысты және сол жаңағы ресторан иелеріне қатысты әкімшілік бұзушылық заңдарына сәйкес шаралар қабылданды. Биылғы жылы 200-ге жуық рейд өткізілді. Рейдтің нәтижесінде қазір 10 іс қозғалып, және кәсіпкерлік осы субъектілеріне 440 мың теңгеге жуық айыппұл салынды. Қазір аудан бойынша 4 мобильдік топ санитарлық талаптың сақталуын қадағалап жүр. Оның ішінде Қандағаш, Ембі, Жем қалаларындағы қоғамдық орындар мен кәсіпкерлік нысандарындағы қауіпсіздік шараларына баса көңіл бөлінуде. Өлкеде жұмыс істейтін мұнай компанияларының да жағдайы бақылауда. Аурулар Бақтығы поселкіде жұмыс орнында тіркеген болды. Олар қазіргі таңда барлығы емделіп шықты. Вақтыға барар кезде жұмысшылар ПЦР тест тапсырады, и вақтыдан шығар кезде ПЦР тестімен вақтыдан шығады. Аудандар бойынша Мұғажар көп тіркелу ауру, ол деген ірі аудан. Халық санында көп ауданы 700 мыңға жуық, сондықтан деген аурудың тіркелуі де соған байланысты. Өңірде мобильдік топтардың жұмысы қарқын алды. Дейтұрғамен індет жұқтырғандар саны артып барады. Тек өткен тәуліктің өзінде 130-дан астам адамнан коронавирус анықталды. Осыдан бір ай бұрын бұл көрсеткіш 3 есе төмен болатын. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болат Молдағалиев, Ақтөбе облысы, Хабар 24. Биыл неміс халқы Пасха мерекесін қатаң карантин жағдайында өткізуге мәжбүр. Эпидахуалдың ұшуына байланысты елде бақылау күшейген. 7 қала мен муниципалитетте коменданттық сағат жарияланды. Германиядағы жағдай туралы тілшіміздің материалында.
Әдетте Пасха мерекесінде неміс халқы шетелдерде демалуды жөн көретін. Бірақ жергілікті билік өкілдері ел азаматтарына биыл сапарға шығудан бас тартуды ұсынды. Кеңеске құлақ асқан болар, жұрттың көбі сыртқы саяхаттан бас тартып, өз үйлерінде қалды. Жүргізілген сауалнама неміс халқының тек 2% ғана шетелге кеткенін көрсетті. Пасха кезінде Балтық теңізіне барсақ па деп едік, алайда сапарға дайындық барысында Мекленбургтің туристер үшін жабық екенін білдік, сөйтіп бұл ойымыздан айныдық. Жаңа ережеге сәйкес Германия азаматтары демалыстан немесе жұмыс сапарынан оралған соң міндетті түрде ковидке теріс нәтижелі тест анықтамасын ұсынулары керек. Әр жолаушыда коронавирусқа теріс нәтижелі тест болуы тиіс, және ол 48 сағат ішінде жасалуы керек. Қазір біз Шенген аумағынан келіп жатқандарды ғана жіті тексеріп жатырмыз. Өйткені Еуроодақтан тыс аймақтардан ұшып келгендер кедендік бақылауда толық тексеруден өтеді. Бірақ қандай шара қабылданса да, Германияда коронавирус жұқтыру деректерінің тоқтайтын түрі жоқ. Осыған байланысты ел билігі мейрам уақытында коменданттық сағат орнату туралы шешім қабылдады. Енді тұрғындар кешкі 10-нан таңғы 5-ке дейін сыртқа шыға алмайды. Бұдан бөлек ас той жасауға қатысты шектеулер де бар. Күндіздің өзінде тек 2 отбасы ғана уақытты бірге өткізе алады. Дастархан басында бірнеше жанұяның жиналуына тыйым салынған. Ғани Мұқашұлы, Шолпан Найманбаева, Хабар 24, Германия. Ақштың Флорида штатында төтенше жағдай жарияланды. Оған резервуарда сақтаулы тұрған қауіпті химикаттардың шығып кетуі себеп болды. Осыған байланысты 300-ден астам отбасы шұғыл түрде қауіпті аймақтан эвакуацияланды. Өйткені тозығы жеткен резервуарлар миллиондаған кубометр улы заттың қысымына төзбей, жақын маңдағы елді мекендерді басып кетеме деген қауіп бар. Бұған қоса қауіпті сұйықтық тампа шығанағына құйылып кетуі де мүмкін екен. Бұл экологиялық апатқа келеді дейді мамандар. Иорданияда корольдің інісі Хамза ибн Хусейн ұсталды. Бұл туралы Вашингтон Пост және BBC басылымдар хабарлады. Әскерилер бұрынғы мұрагер ханзаданы билік пен король Абдалла екіншіге сыни пікір айтқан үшін ұйғамақ қалынған. Онымен бірге тағы 20-ға жуық жоғары лауазымды шенеунік ұсталыпты. Болжам бойынша бәрі бүлік ұйымдастырмақ болған. Дегенмен ресми айып жайлы әзірге қандай да бір ақпарат жоқ. Хамза бен Хусейн 4 жыл бойы Иорданияның мұрагер ханзадасы атанып келді. Кейін бұл титул қазіргі монархтың үлкен ұлына берілді. Фейсбукке тіркелген 3 миллион қазақстандықтың жеке мәліметі желіге тарап кеткен. Бұл туралы KZ CERT компьютерлік оқиғаларға әрекет ету қызмет хабарлады. Қолданушылардың телефон нөмірі, электронды пошта адрестері, туған күні, туған жер мен жұмыс орны жалпыға қол жетімді интернет желісінде тұр. Осыған байланысты аталған мекеме қазақстандықтарды мейлінше сақ болуға шақырды. Өйткені ашық желіде жатқан ақпаратты алаяқтар өзінің арам ниетін іске асыру үшін қолдануы мүмкін дейді олар. Бұған дейін 106 елдің жарты миллиард Facebook қолданушысының жеке деректері интернетке тарап кеткені жайлы хабарланған еді. Алматы облысындағы Көлсай көлдері ұлттық мемлекеттік табиғи паркіне 3 күнде 4,5 мың турист келді. Көрікті мекенге саяхатшылар легі әсіресе наурыз мейрамындағы демалыс күндері көп ағылған. Бұған киелі Түркістаннан Көлсайға дейін автобус қатынай бастауда оң әсер етті дейді мамандар. Қазір ұлттық табиғи парктің инфрақұрылымын жақсарту жұмыстары қызу жүріп жатыр. Ардағай барланг мелейді. Көлсай көлдері ұлттық табиғи паркіне тас жол төселгелі бері мұнда келушілер қатары 2 есеге дейін көбейген. Мәселен, 2018 жылы Көлсайға 41 мың турист келсе, 2019 жылы бұл көрсеткіш 87 мыңға жетті. Биыл Көлсай көлдеріне 130 мыңнан астам турист келеді деп жоспарланып отыр. Пандемияға дейін Көлсай көлдеріне келушілердің 30-35% шетелдіктер еді. Күллі әлемге тараған індет бұл үдеріске түзету енгізбей қоймады. Қазір ұлттық табиғи парк аумағында бірде бір шетелдік жоқ. Керісінше еліміздің түкпір-түкпірінен келетін саяхатшылар легі айтарлықтай арта түсті. Көрікті мекен Көлсайды наурыз мерекесіндегі 5 күн демалыстың 3 күнінде 4500 турист тамашалаған. Отандық туроператорлардың Түркістан Көлсай бағытымен қатынайтын жаңа автобус шығарғанын да айта кетейік. Негізі пандемия деп атсыз ғой. Пандемия, наоборот, елдің бәрі осы табиғатқа келіп атыр. Өйткені қалада
бәрі жабық, баратын жер жоқ. Ауырайға кеп, сол таза ауамен демалғанға не жетсін. Өзіңіз қарап тұрғандай, мына жердің табиғаты өте ерекше. Көлсай көлдеріне келіп, демалып, қарап, осы біздің табиғатымыз қандай керемет екенін көріп отырмыз, көзіміз жетіп отыр. Өзіміз Алматыда тұрсақ, бірінші рет келген, өте керемет жер. Табиғатымыз ғажайып. Көлсайға 2021 жылдың алғашқы 90-ында 13 мыңнан астам турист келіп кетті. Олар негізінен Көлсай көлі мен қайыңды аралауға әуес. Ал мемлекеттік ұлттық табиғи саябақ аумағында бұдан бөлек 5 маршрут бар. Төменгі ортаңғы Көлсай 99% туристер сол маршруттарға келіп отыр. Қазір уақытта басқа маршруттарды табаттандырып, жарнама жасап, туристердің ағымын сол маршруттарға бұрып, кішкене жүктемені азайтсақ, және осы маршруттардың арасында қосатын жаңа туристік маршруттар ашсақ деп жоспарлап отырмыз. Алматы облысы әкімдігінің қолдауымен Кеген ауданында экологиялық туризмнің тау кластері саласын дамытуға арналған 10 шақты жоба жүзеге аса бастады. Соның бірі Қайыңды көлінің жағалауын нығайту жобасы. Сарт ауылынан Құрмет ауылына шейін 12 шақырым жол жасау жұмыстарына қазіргі күнге пайыздыға ақша бөлінді, 14 миллион төңірегінде. Одан бөлек Сарт ауылынан Құрмет ауылына 7 шақырымға 938 миллион теңге күрделі жөндеуге ақша бөлініп отыр. Енді одан бөлек тағы да жаңағы Қайыңды көліне Сарт ауылынан ары қарай леп жүргізуге, жаңағы электр желілерін жүргізуге оған ақша бөлінді қазір. Санитарлық талаптар мен қауіпсіздікті сақтау шаралары да назардан тыс қалмайды. Сарт ауылының іргесінен 8 гектар жер бөлініп, тұрмыстық қатты қалдықтарды жоюға арналған полигонның құрылыс монтаждау жұмыстары басталды. Бұл мақсатқа жергілікті бюджеттен әзірге 15 миллион теңге қаралған. Ардақ Айбарлы, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Алматы облысынан. Маңғыстау облысындағы Жетібай ауылының жастары құмай тазы өсіріп, бүркіт ұстайды. Қыран қыс үлген түс тағысының терісін илеу тәсілдерінде меңгеріп алған. Қыс мезгілінде бірнеше адам үстірт жиегін жағалап қоян қасқырға құс салады. Күн жылыда түлкі қарсақ аулап жүр. Білгенін өзгеге үйретіп, шәкірт тәрбиелеп жүрген ауыл азаматтарымен әріптесім тілдесіп келді. Ауылдастары арасында құсбегі атанған Дәулет Мұғашев екі бүркіт бағып отыр. Айтуынша, қырандарды балапан кезінен баста басыраған. Әсіресе сәуірі мамыр айлары. Құсбегілер тілмен айтсақ түлек шағында бір марқа қойдың еті жетпей қалады екен. Құсқа аң не мал етіне жылы су араластырып, қансоқта күйде беруінде негіз бар. Бүркіт өз ұстағандай сезініп, кесек етті құныға жеп тез жетіледі. Түсбег ауылының тумасы Мереке Өтеғалиұлы дейтін ағамыз бар, ұстазым. Содан үйренгенмін. Құс жайлы. Еркен ермегіміз сөзін шына келді. Бұл дейтін өте бағы, мысалы бағы бұл дейтін өте қиын. Аңға салатын кезде ол кезде қайырудың уақыты дейді. Қайырудың уақытында бұларға дейтін жемді аздап береміз. Жас балдар бар ма, тәрбиелеп отқан құсбегілікке үйретіп, соларды бұйырса құсбегі қылып Жетібайдан шығарамыз ба деген жоспарымыз бар алдағы уақытта. Аймағы кетті. 28 жастағы құсбегінің алғашқы бүркітін ұстаз сыйлаған. Бүгінде ол сақа қыранға айналды. Түлек шығару санына қарап санасақ, биыл 8 жыл қолда бағылып келеді. Қансонар шақта көзгеленген түс тағысын қалт жібермей қағатын қанды бала құс атанды. Бұл сақа бүркіт есімі Ақсеңгір. Құсбегі жақын күндері еркіндікке жіберетінін айтып отыр. Өйткені аналық жаста бүркіт ен далада еркін қалықтап жұмыртқа басуы тиіс. Ауыл жастары бүркіт салып түз тағысын терісін бүлдірмей алып жүр. Алдымен аң терісін аяғынан басына қарай сыпырады. Жылы күйде тұздап кергіште кептіреді. Ішкі жағына айран я болмаса сарысу жағат. Әбден сіңіп жұмсарғасын қолмен оқалап илейді. Қарсақ түлкі терісінен жаға бас киім тігуге болады. Кәдеге жаратамыз. Илейміз, үйретіп отыр. Илеп пайдаға асырады ағамыз Дәулет дейтін. Терінде бәрінде пайда қастырып тұр. Алған олжамызды ағамыз алып келеміз. Етін бүркітке берсек, терісін пайдаға жаратады. Өзім тасшымын, тазы ағам. Вот кучку ведет, встречайте.
Қазақ құмай тазына жарғақ немесе шашақ құлақты деп ажыратады. Жетібайлық жастардың қолында қос түрі де бар. Оларды бүркіттен бөлек аңға салады. Өйткені қыран құс шатасып, үй хайуанына түсу қаупі бар. Ата кәсіпті жастайынан меңгерген ауыл жігіттерінің қақпаншылық өнері де бар. Аңшылық құралының дені атадан балаға мирас болып қалған. Талғат Исламұлы, Ринат Досалиев, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, алдағы шығарылымдарда қайта жүздескенше.